Россия экономинде IT ülkesinde işler gibi şey startup проектlerle yaptığım yerden kursatığım mesele satrak. Бизнес инкубаторы проектларны сайлау барышында біз шуна тап болдық. Көпкене яш шмекерлер яхшы идеялар болып та, технология шмекерлер кіргесінде керекле білімлері жетеп бітмейін. Проектларны оңышлы инкубация бүлігі әзірдеу мақсатынан 2016 елда біз пре-инкубация проектінің болшыландық. Яш шмекерлер үшін 2 айлық курсларны аштық. Бүгінгі күнде бизнес инкубаторда 40 стартап бар. Бизнес инкубатор IT парк биналары ішінде ешіп келуші стартаплар білен шлеудан тыш, башқа проекторына да өте. Стартап Сабантуй Россияда бірінші халықыра ұнышлы шлеп келуші стартап проектларына излеу экспедициясы. Элеге экспедицияларын өзінің нәтижелерін көрсәте. 2012 елдан IT Академия өмірге кірту білен мәктәптен башлап, біз мәғлүмати технологиялар һәм башқа мәдди жетештіру тармақлары бойынша біргешілер әзірләу һәм аларны яңадан ұқыту бойынша системалар іш алып барабыз. Яршалы IT парк бинасында балалар үшін болған Кванториум технопаркі бүгінгі күнде жоғары технология өлкелерінде балаларға көп қырлы йөнәліш бойынша білім алырға ярдәм итә. Анда 8 юнәлішті балаға істеме білім беру бойынша программ өмірге ашырыла. Бұл үш нәтижелері Татарстан Республикасының өзіректіштіріген һәм дәйми ярдәмі башқа мүмкін болмас еді. Құрметлі Рустам Галич, 2014 елда шет шәһәрлерден келген һәм Шалдыға IT паркта эшләгән IT компания белгечләре өчен беренче аренда йортын төзүгез өчен без бик рәхмәтле сезгә. Бүгінгі әкінде Яршалы IT паркында Россияның 10-нан артық регионнан келген 85 IT компания шлей һәм үсә. Хөрмәтле коллегалар, 2015 елда технопарк тарафыннан программа белән тәэмин итүнең импортны алмаштыру проекты реестрын әзерләү буенча зур эш башкарылды. Һәм анда икътисадның төрле тармаклары өчен IT парк компания резидентларының 80-нан артык карары кертелде. Келесі елда біз бұл юнәлішті алып барылған ішіне ең керекті әшілерінен бірсі деп санайбыз.